Аю. Үш аю болады. Иә, үш аю. Үш аю. Ұйқыдан тұрып, орманға демалуға барыпты. Олар кеткенде, Маша адасып кетті. Үйіне кіріп кетеді. Кетті. Иә, қарны ашқан ол стол үстіндегі тамақтарды көреді. Сосын бірінші қандай тәрелкеге барады? Үлкен тәрелкеге барады. Ана купать демейді. Баласы, папасы. Папасының тәрелкесі үлкен болады. Одан кейін мамасының тәрелкесіне барады, ол орташа болады. Сосын болады. Кішкентай баласының ыдысына келіп Суға келіп не қылады? Соны ішіп қоймай ма? Қояды. Содан кейін Маша ұйқысы келеді. Сосын қайда барады? Диванға. Диванға барады. Ұйықтағысы келіп, кереуетке барады. Әкесінің кереуеті Түймесі. Үлкен болады. Сосын Баласыкі маленький болады. Маленький болады, иә. Соған жатып, Маша не қылады? Ұйықтайды. Ұйықтайды. Сосын ұйықтап кетсе, дыбыстар шығады. «Менің тамағымды кім ішкен? Менің тамағымды кім ішкен?» – дейді әкесі. Мамасы қасы айтады. Кім «Менің тамағымды кім ішкен?» Баласы айтады. Кім тамағын Ішкен. Ішкен дейді. Иә, сосын